Армысыздар, Ербес телекомпаниясында жаналықтар, сіздермен Бибінұр Хамитқызы, алда көретіндеріңіз. Өлім алдындағы бейне жазбасын қалдырған ақсулық майордың туысқандары мәлімдеме жасады. С начала 2021 года мой супруг подвергался угрозам и унижениям со стороны вышестоящего начальства. Шанрақ бағдарламасының қатысушылары 10 шілде күні пәтер кілттерін ала алмайды. Жолдан әрі жетек шәкімдігінде балалар аланын көшіруді жоспарлап отырған жоқ. Собака эта, если выбежит, она всех детей здесь просто погрызет насмерть. От шеберлері Ербес телекомпаниясы металлургтер күніне орай арнайы репортаждар көрсетеді. Ғаламат оқиға 2021 жылдың 12 шілдесінде сағат 19:00-де Натали кафесі өзінің 7-ші туған күнін тойлайды. Сіздерді әртістердің тамаша көрінісі мен әсерлі шоу бағдарлама күтеді. Және мерекеге орай әр келушіге көбікті сусын сыйға. Жаңартылған дизайнда жасалған жайлы жазғы алаңдар, жабық дәліздер, шылым шегетін адамдар үшін арнайы күркелер. Осының барлығы тек қана сіздер үшін. Натали кафесінде сіздерді дәмді әрі таңдаулы асуымен үздік қызмет көрсету сапасымен қуантары анық. Естеріңізге сала кетейік, одан басқа Натали кафесінде үлкен және кіші зал мен караоке бар вип-кабиналар жұмыс жасайды. Кез келген мереке мұнда жоғары деңгейде өткізіледі. Ал шынайы ән құмарлар үшін сағат 18-ден жанды әуен мен жарық музыкалық би орны. Натали кафесі ашық жобасына қатысады, сондықтан түнгі сағат 2-ге дейін жұмыс істейді. Жарқын, қызық және ұмытылмас Натали кафесінің туған күнін өткізіп алмаңыздар. Варушин көшесі 4/4. Өмірімен қош айтысқан ақсулық тәртіп сақшысы өзінен кейін бейне жазба қалдырған Аспандияр Айтқазиннің туысқандары болса, оны жұмысындағы қоқан-лоққы өзіне қол жұмсауға итермелеген деп болжайды. Ақсулық полиция Аспандияр Айтқазинді туысқандары жақында жер қойнына тапсырды. Естеріңізге сала кетсек, тәртіп сақшысын бөлімше гаражында асулы тұрған күйінде тапқан болатын. Оның туысқандары жайдан жай өзіне қол жұмсады дегенге сенбейді. Оған өлім аузындағы жазған бейне жазба дәлел дейді. С начала 2021 года 2021 жылдың басынан бастап менің күйеуім Ақсу қаласы полиция бөлімінің басшысы және Павлодар қаласы полиция департаменті басшылығы мен орынбасарлар тарапынан қоқан-лоққы көріп келдім. Күйеуім полиция бөлімі гаражында тұрып, өлер алдындағы өз мобильді телефонында бейне жазбасын қалдырған. Телефон тәркіленгендіктен туысқандары бейне жазбаны көшіріп үлгермеген. Енді бұл айғақты өшіріп тастайды деп уайымдауда. Больше 20 лет. Ол 20 жылдан астам уақыт бойы қызметте болдым. Соңғы уақытта Ақсу қаласы полиция бөлімі басшының орынбасары болып істедім. Күні-түні жұмыста жүретін едім. Үйде болмайтын, жұмысына адал жауапты болатын. Полиция департаментінде қазіргі таңда өзіне өзі қол жұмсауға итермелеу деген бап бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатқанын айтты. Аспандияр Айтқазиннің артында 3 баласы қалды. Ең кішісі бар болғаны 3 жаста. Бибінұр Хамитқызы, Ербес телекомпаниясы. Павлодарда ескі тігін шеберханасына от қойды деген күдіктіні тапты. Ателье иесінің айтуынша ол бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Естеріңізге сала кетсек, әйел бұған дейін оған талай рет қоқан-лоққы жасалғанын мәлімдеген болатын. Бизнес жаналықтарының демеушісі Керемет Сантех, сантехника және жылыту жабдықтарының дүкені. Әрдайым тиімді және жайлы. Мұндағы тігін шеберханасының жұмыс істеп тұрғанына біраз жыл болғанын айтқан едік. Оның иесі Лариса Выдрина бұған дейін ателье орналасқан телімге әлдекімдер қызығушылық танытып жүргенін қорқытқанын айтқан еді. 10 жыл бойы бірнеше рет құқық қорғау органдарына жүгінгенімен іс сотқа жетпеген. Қазіргі таңда от қойды деген күдіктіні анықтапты, алайда оны қамауға алмапты. На днях. Одан жауап алған соң қоя берген. Жақында ол мені осы жерде күтіп алды. Менімен сөйлеспекші болдым. Полицияға хабарласқанда олар ештеңе істей алмаймыз деді. Полицияда қазір күдіктінің өртке қатысын дәлелдеу үшін бірқатар шаралар жүргізіліп жатқанын айтты. Мен бұл мәселе бойынша қосымша тексеремін. Неге оны жібере салғанын анықтаймын. Мүмкін оның да өз себебі бар шығар. Егер қылмыс ауыр емес болса, тұрғылықты мекенжайы болса, және мінез құлқы қалыпты болса, адамды қамауға алу заңға қайшы. Бұл жерде көп сұрақ болуы мүмкін.
Лариса қазір ғимаратты қалпына келтіріп, өз ісін қайта дөңгелетуге тырысуда. Өрт кезінде нысанның шатыры, терезелер жанып кеткен болатын. Сонымен қатар тілсіз жаудан келген шығын 100 миллион теңгеден асады. Дегенмен де Лариса Выдрина күдікті бостандықта жүргендіктен тағы да от қояма деп қауіптенеді. Бибі Нұрхамедқызы, Максим Носков, Ербіс телекомпаниясы. Достық мөлтек ауданындағы көп қабатты үйлердің тапсырылуын күтіп отырған адамдар онда жақын арада көше алмайды. Бұған дейін әкімдікте шілденің 10 күні баспана кілті тұрғындарға тапсырылады деген болатын. Для подготовки квартир к реализации. Пәтерлерді пайдалануға беру үшін бірқатар рәсімдерді жүзеге асыру керек. Бұл үйлерге мекенжай беру, барлық пәтерлерді мәліметтер базасына енгізу. Павлодар қаласы әкімдігі көп пәтерлі тұрғын үй кешенін құрылыс бөлімі балансынан қаржы бөлімі меншігіне беру. Тапсыру қабылдау актісін халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы тіркеу жүргізіледі. Айта кетсек, қалалық әкімдікте шамамен бір ай бұрында осы жауап айтқан еді. Енді шаңырақ бағдарламасы бойынша баспана алғысы келетін адамдар үшін бұл үйлердің қашан тапсырылатыны белгісіз. Айтмұхамбет Айғожа, Бибінұр Хамитқызы, Серік Қонақбаев, Ербіс телекомпаниясы. Бизнес жаналықтарының демеушісі Керемет Сантех. Сантехника және жылыту жабдықтарының дүкені. Әрдайым тиімді және жайлы. Назар аударыңыз. Керемет Сантех. Сантехника және жылыту жабдықтарының дүкенінде 24 айға дейін пайызсыз бөліп төлеу қарастырылған. Қол жетімді бағалар мен өнімдердің әр алуан түрлері. Ванна бөлмесіне арналған ультрасәнді және стилді жиһаз. Сенімді және заманауи араластырғыштар. Үздік әлем өндірушілерінен унитаздар, ванналар және джакузи әртүрлі пішінде және өлшемде. Заманауи душ кабиналардың ауқымды үлгілер қатары. Сонымен қатар су жылытқыштар, жылыту радиаторлары, түтіндіктер, жылы еден жүйесі. Мұнда сіз заманауи электрлік және қатты отынды ұзақ жанатын қазандықтарды таба аласыз. Тауарды пайызсыз бөліп төлеу арқылы сатып алуға болады. Сіздерді келесі мекен жай бойынша күтеміз. Целковский көшесі 24, Керемет Сантех, сантехника және жылыту жабдықтарының дүкені. Енді мектеп оқушылары үшін қосымша білім беру қол жетімді болмақ. Бизнесмендер алғаш рет мемлекеттік тапсырыс есебінен тегін үйірмелер ашу мүмкіндігіне ие болды. Әзірге үш ұйым ниет білдірген. Білім беру басқармасында тіркелуге әлі де мүмкіндік барын жеткізді. Толығырақ келесі сюжетте. Білім беру басқармасында бизнес иелері үйірме ашу үшін кез келген ұсыныспен келе алатын жеткізді. Туристік, экологиялық, ғылыми, техникалық, әлеуметтік, педагогикалық, көркемсурет, эстетикалық, спорттық және музыкалық бағыттарға басымдылық беріледі. Мұны жүзеге асыру мақсатында білім беру министрлігінен ұсыныс түскен. Оплата со стороны государства. Мемлекет тарапынан төлем үш көрсеткіш бойынша жүзеге асырылатын болады. Біріншісі ғимаратты жалға алу, коммуналдық шығындар. Екіншісі педагогтердің жалақысы. Үшіншісі оқыту процесіне тартылатын оқытушылардың біліктілігін арттыру. Қазіргі таңда оқушылардың 94% қосымша білім берумен қамтылған. Мемлекеттік тапсырыспен тағы да 1110 орын беру жоспарланған. Айта кететіні, облысымызда 39 мемлекеттік және 150 жекеменшік білім беру ұйымдары бар. Арнагүл Исабекова, Ербіс телекомпаниясы. Жалған ПТР-тест жасаған павлодарлық туралы жаңалық әлеуметтік желіде қызу талқылануда. Бұдан бөлек қайнақ судың жоқтығы туралы постта пікір қалдырғандар саны көп. Кейбір мекен жайларда ол мамыр айынан жоқ екен. Дәстүрлі айдарымызда. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі жануя жиһаз салоны. Бұл жиһаз өмір үшін жасалған. Павлодар қаласының 56 жасар тұрғыны кезекті еңбек демалысын Ресей Федерациясында өткізбек болып, шекарадан өткен. Ер адам міндетті карантинге ауруханаға жатпас үшін теріс нәтижемен COVID-19 бланкісін ұсынған. Дәрігерлер құжатқа күмән келтіріп, оны берген медициналық мекемеге хабарласып, жалған екенін білді. Қылмыстық іс сотта қаралып, заң бұзушыға 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Не үшін қылмыстық іс ашылды? Әкімшілік болу керек деп ойлаймын. Шекараны жабу керек, сонда ғана ауырғандардың саны азаяды. Анықтама жалған болған өзі де білмеуі мүмкін. Павлодар қаласының 400-ге жуық көп қабаттысы қайнақ сусыз отыр. Бұл жаңалықта әлеуметтік желіде қызу талқылануда. Кейбір мекенжайларға ыстық су қыркүйекте беріледі екен. Ал ПАУ өкілдері қосу мерзімін ресми сайттан қарауға болатынын айтуда.
Павлодарда кино түсірілімі басталды. Әуесқой режиссер Ертас Молдағылов бұл жолы рэп жолын қуған жігіттің өмірін экран бетіне шығармақшы. Премьера YouTube платформасында жақын арада шығады. Әлеуметтік желі жаналықтарының демеушісі Жануя жиһаз салоны. Бұл жиһаз өмір үшін жасалған. Стильді және фирмалық жиһаз эстетика мен жайлылық кепілі. Нұркин көшесі 114 бөлшек 1 мекен жайындағы Жануя салонында жұмсақ жиһаздардың әр алуан түрлері ұсынылған. Аврора фирмасынан дивандар мен креслолар сапа мен бағаның тамаша үйлесімі. Кез келген талғамға ерекше шешімдер. Ал корпустық жиһаздарды сіз академик Сәтпаев көшесі 253 бөлшек 1 мекен жайы бойынша таба аласыз. Жетекші тұрғындар ауыл шетіндегі балалар ойын алаңын қауіпсіз жерге көшіруді сұрайды. Айтуларынша, ол жолдың жанында орналасқан, және ойнайтын құрылғыларда тозған. Арнагүл Исабекованың материалында. Бұл балалар ойын алаңы көбіне бос тұрады. Себебі жолға жақын жерде орналасқанмен қоса құрылғылардың әбден тозығы жеткен. Жергілікті тұрғын Бақыт апа 8 немерем үшін үнемі алаңдап отырамын дейді. Осы жерде жақын тұрамын, үйіміздің қасымызда мына площадка. Бір жағын ешқандай условия де жоқ, қарап отырсаңыздар, балаларымыздан қорқамыз. Алды 11-де, ең кішісі 7 жаста, балаларымыз үшін өте қауіпті жер деп ойлаймын. Балалардың ойын алаңшасы бойынша 7 жарық көшесіне біз жоспарлап, қалалық бюджетке бюджеттік өтінім беріп қойдық. Қала қаражат берсе, солай орнатып береміз. Ауыл әкімінің айтуынша, жаңа балалар ойын алаңын заман талабына сай орнату жоспарланған. Бұдан бөлек тренажерлық құрылғыларда қойылатын мәлімдеді. Айта кететіні, биыл жетекші ауылында 2 көше асфальтталмақ, келесі жылға тағы 8-і жоспарланған. Арнагүл Исабекова, Дмитрий Моисеенко, Ирбис телекомпаниясы. Мәшһүр Жүсіп көшесіндегі мұғалімге арналған ескерткіштің жағдайы нашар дейді павлодарлықтар. Плиткалары құлап, жан-жағын қоқыс басқан. Басқа мекенжайларда да тұрмыстық қалдықтар шашылған, ал жағалауда гүлзарларды арам шөп басып кеткен. Бүгінгі мобильді қосымшаны бірге көрейік. Мобильді қосымшаның демеушісі Мега сауда үйі жаңа Беларусь фабрикаларынан жиһаздардың жаңа түсіміне шақырады. Сіздерді бұрынғы мекенжай бойынша күтеміз. Торговая Нұрсұлтан Назарбаев көшелерінің бұрышы. Вот смотрите, в каком плачевном состоянии находится памятник нашим дорогим учителям. Все обсыпалось, плитка отошла, гранит болтается. Ужасное состояние. С тыльной стороны вообще все отвалилось. Вот такой у нас ремонт, вот такой у нас парк. Фонтан свинит, и тут же куча мусора. Уже лежит шестой или седьмой день. Парк возле Гулливера очень грязно. Все ветки свалили, до сих пор никто не забирает. Плюс к тому же, кто-то свалил мусор вот сюда вот. Вот этот вот мусор тоже кто-то свалил. Никто не убирает. Здание, получается, стоит. Бывший машфак. Аллея тут. Дети гуляют. Ну, никто ничего, никому ничего не надо. Работают допоздна. Шумят. Крыша перинатального центра. И без страховки, главное. А если упадут, кто виноват? Кто работодатель? Где виновных искать потом? Центральная набережная. То, что не высохло, все зарастает бурьяном. Примите меры, пусть прополят. Цветов даже не видно. Центральная часть проспекта Назарбаева все больше становится похожа на заброшенную дачу. Куча сухих веток, непонятное сооружение для подвязки огурцов, газоны, заросшие сорняками всех мастей, куча земли, как будто роют погреб под картошку. Красиво. Это перекресток Камзина-Онежская. Здесь асфальт положен на второй слой. Посмотрите, как собирается вода. Вот это проезд к частному сектору, который даже и не думали не то что
заасфальтировать, даже щебни не посыпали. Здесь также есть ливневый колодец, который не работает. И вот так люди терпят уже второй год. Мобильді қосымшаның демеушісі Мега сауда үйі жана Беларусь фабрикаларынан жиһаздардың жаңа түсіміне шақырады. Сіздерді бұрынғы мекенжай бойынша күтеміз. Торговая Нұрсұлтан Назарбаев көшелерінің бұрышы. Мега белгілі жиһаз гипермаркеті Ресей және Беларусь фабрикаларынан жиһаздардың жаңа түсіміне шақырады. Назар аударыңыз, барлық сұрыпталымға 20%-дан бастап жеңілдіктер қарастырылған. Жатын бөлме гарнитураларының керемет таңдауы, қонақжай бөлмелері, балалар бөлмелеріне арналған жинақтамалар мен жұмсақ жиһаз. Мега сауда үйі жиһаз индустриясындағы жаңашылдықтарды мұқият қадағалап, сондықтан әр айда сұрыпталым жаңа ұсыныстармен толықтырылады. Сіздердің ыңғайыңызға сай 11 айға пайызсыз бөліп төлеу қарастырылған және икемді жеңілдіктер жүйесі бар. Мега сауда үйі Торговая Нұрсұлтан Назарбаев көшелерінің бұрышы. Телефоны 33 40 01. Металлургтер күні қарсаңында Ербіс телекомпаниясының эфирінде от жалының ортасында жұмыс істеп жүрген шеберлер туралы сюжеттер сериясы көрсетіледі. Әмір Қамеев Қазақстан электролиз зауытындағы ең жас қызметкерлердің бірі, ол құюшы болып жұмыс істейді. Ол үшін шілде айы неге ерекше екенін тілшіміз біледі. Шілде айында Әмір Қамиевтің өндірісте тер төккеніне 4 жыл. Сол себепті ол үшін екі есе мереке. Бүгінде ол Қазақстан электролиз зауытын екінші үйім деп атайды. Ал ұжым менің отбасым дейді. Моя должность литейщик цветных металлов. Менің лауазымым түсті металдарды құюшы. Кезінде біздің президент те металлург болған. Мен үшін мұнда жұмыс істеу үлкен мақтаныш. Мен жабдықты, роботты жұмыс торабындағы байламды қадағалаймын. Әр ауысым сайын бақылауды қажет ететін көптеген бергіштерді қарап отырамын. Ақау болса, жою керек. Мына төсеу торабы Әмір Қамиевтің жұмыс орны. Мұнда алюминий құймаларын жинайды. Біреуінің салмағы шамамен 20 келі. Пакетте 1 тонна. Қанатты металл өндірісі тұтас өнер. Сол себепті Қазақстан электролиз зауытының жас қызметкері өз мамандығына асқан жауапкершілікпен қарайды. Біз қанатты металл өндіреміз. Алюминий металының сорты жақсы болғандықтан. Көптеген елдер бізден алады. Кейбірі тіпті өз металл сапасын жақсарту үшін бізден алюминий алады. Металмен жұмыс тәртіпті талап етеді және шындайды дейді Әмір Қамиев. Ол өз мақсатына нық сеніммен қадам басып келеді. Мен мұнда келгенімде тым жас едім, ештеңе түсінбедім деуге болады. Бізде мұндағы құю цехында металл қателіктерді кешірмейді деп айтады. Осында келгенімде ұмытшақ болатынмын. Барлық басқа құюшылар маған көп көмектесті. Әмір Қамиевтің жоспары көп, рекорд жасауға ниеттеніп отыр. Оның ішінде өндірістік те бар. Бибінұр Хамитқызы, Азамат Айтқалин, Серік Қонақбаев, Ербіс телекомпаниясы. Павлодарда жоғары білікті медициналық фельдшер, қоғам қайраткері Өскенбаев Базыкенге арналған мемориалдық тақта орнатылды. Айта кету керек, ол дәрігерлікпен айналысқанымен қатар Алаш партиясының белсенді мүшесі болған. Бүгінгі көптен күткен шараға оның ұрпақтары да қатысты. Өскенбаев Базыкен 1872 жылы Баянаулы ауданында дүниеге келген. 1899 жылы Омбы орталық фельдшерлік мектебін бітірген. Ол өзінің 38 жылдық еңбек жолының 25 жылға жуығын денсаулық сақтау саласына арнаған. Павлодар уездік, кейін округтік денсаулық сақтау бөлімінің меңгерушісі болған. Бүгін сол ғимараттардың біріне айтулы тұлғаның мемориалдық тақтасы орнатылды. Бүгін біз көптеп күткен арманымыз орындалды. Бұл жас буын үшін үлкен тәлім тәрбие берері сөзсіз. Бұл күнді біздің әкемізде көп күткен едім. Ол атамның еңбек жолын қалпына келтіру үшін қаншама жұмыс жасадым. Барлық архив құжаттарын ақтардым. Атам фельдшер болған уақытта облысымызда бар болғаны 78 кереуеттік аурухана болған. Ал адам саны 500 000 асатын. Бұл дегеніңіз қаншама еңбек емес пе? Бүгін мемориалдық тақта ашылу құрметіне орай қоғам қайраткерінің туысқандары, балалары мен немере шөберелері жиналды. Айта кету керек, 1929 жылы Баскен Өскенбаев байлардың тізіміне ілініп, айдауға жіберілген. Ал 1937 жылы ұсталып, сол жылы қараша айында ату жазасына кесілген. Ал 1957 жылы Павлодар облыстық сотымен ақталып шыққан. Бибінұр Хамитқызы, Максим Носков, Ербіс телекомпаниясы.
Сербия Опен халықаралық жарыс аясында Денис Махнев 17-ші орынға жайғасты. Біздің зияткер 9 ұпайдың 6,5-нен шіледі. Мұндай жоғары ұпайдың арқасында біздің жерлесіміз гроссмейстер атағына ие болды. Алдаспор жаңалықтары. Жүргізушілерге киім сынған Lamberti ерлер киім салоны. Телеарналар аз ба? Сүреттің сапасы нашар ма? Интернеттің жылдамдығы төмен бе? Сүйікті веб-сайттарыңыз жүктелмей ме? Алма ТВ бұл проблеманы шешіп берет. Оптима тиімді тарифін айына бар болғаны 3700 теңгеге іске қосыңыз. Ең үздік 85 цифрлық телеарна. Интернеттің жылдамдығы секундына 50 мегабитке дейін. Алма ТВ мен тиімді. Толығырақ ақпаратты 8705-925-0533 телефон арқылы байланыс орталығынан білуге болады. Жергілікті академиялық есушілер спорт шеберіне үміткерлер разрядын тапсыра алды. Бапкерлер штабының 4 жылдық еңбегін өрендер шындады. Павлодарлықтар жоғары нормативтерін Теміртау қаласындағы Қазақстан чемпионатында орындады. Корейский финк экипажы 2 мәрте спорт шеберіне үміткер нормативін тапсыра алды. Алдымен жеке сында ел чемпионатында деңгейлерін дәлелдеді. Ал Теміртауда командалық біріншілікте Евгений және Владислав Шобы. Онда спорт шеберіне үміткер атағына қол жеткізді. Это первый разряд кандидата в мастера. Бұл біздің алғашқы жоғары разрядтардың бірі. Командалық жарысталған, барлығы өз күшімен. Қажет жерде қайықтардың жылдамдығын арттырып, мәреге 4-ші келдім. Павлодарлықтар көшбасшыларда мәреде ғана қалып келді. Бір жарым шақырым бойы ел және олимпиада ойындарының қатысушыларына қарсы бәсекелесті. 500 метр қалғанда тәжірибе және құрал жабдықтардың ескіру салдарынан жеңіліп қалды. Эти соперники показали, как надо. Қарсыластар қажетті шеберліктерін көрсетті. Мұндай үлкен жарысқа 4 жылдан енді ғана қатысудамыз. Басқа спортшыларды біздің нәтиже таң қалдырды. Осы ретте біз үшін болды да маңызды болды. Әрбір чемпионатта павлодарлықтар мәреге 4-ші келіп отырды. Алайда экипаждың нәтижесі спорт шеберіне үміткер нормативін орындауға септігін тегізді. Владислав Финк, Әмірхан Бұлкеев, Евгений Корейский және Глеб Ступко аймағымыздың алғашқы үміткерлері. Аруларда қалмады. Милана Болтаева, Анастасия Кулинич, Мария Лебедева және Милана Гарифьянова да нормативтерін тапсырды. Ертіс спорт мектебінің тәрбиеленушілері аймақ құрамалар арасындағы ел чемпионатында сәтті өнер көрсетуде. U15 топтар арасындағы жарыс Ақтөбе қаласында өтуде. Біздің аяқ топшылар Нұрсұлтан ұжымынан жеңіліс тауып, Қостанай және Түркістан облыстарын ұтты. Бұл уақытта дайындық топтары және академия өкілдері үшін 3-ші кезеңнің қорытындысын шығарды. Ересектер тобының 3-ші тур матчтары аяқталды. Ойындар елдің түрлі қалаларында өтті. Семеймен бірге біздің қалада U18 топтары өнер көрсетті. Жұлдызға қарсы Шахтер, Ақтөбе, Оңтүстік академиясы және Тараз шықты. Соңғысынан басқасы жарыс кестесіне төмен келеді. Бұған қарамастан әрбір ойында бәсекелестік жоғары болды. Әрбір ұпай алтынға тең. Чемпионат регламентіне өзгертулер енгізілді. Бұрын 8 команда біріншіден 3-ші орындар үшін таласса, қазір олай емес. Әрбір матчта неғұрлым көп ұпай жинаған ұжым чемпион атанады. 2 матчта жеңіске жетіп, соншасы тең аяқталды. Үйдегі турда жұлдыз 2008 ұпай жинады. Қорытынды кестеде жерлестеріміз 23 ұпаймен 4-ші орында келеді. Қайрат көшбасшы ретінде алматылықтар бір матчта ғана тең түсіп, ұпай жоғалтқан. Астана 2-ші орында келе жатса, Тараз үздік үштікті қорытындылады. Кейін 11-ші орынға дейін бәсекелестік байқалады. Командалар бір ұпайға ғана қалып келеді. U18 тобында 19 команда өнер көрсетуде. 20-ші клуб кіші дивизионда. Жұлдыз 2005 3-ші кезеңнің қорытындысы бойынша 8-ші, ал жұлдыз 2006 5-ші келеді. Екібастұз қорғаушысы Даниил Цой және қақпашы Олег Грубов командадан кетті. Қос ойыншы екі жақты келісіммен клубтарын ауыстырады. Бұл уақытта біздің тэквондошыларымыз жазғы дайындықтың қорытындысын шығарды. Мектеп оқушылары арасындағы республика біріншілігі Нелерда қабылдайды. Елдің мықты жасөспірімдері жарысқа дайындалуда. Құрамада Ракони Бимырза бар. Павлодарлық Ару бас командаға жастар және Қазақстан чемпионатынан кейін шақырылды. Қалған тайквондошылар үйде дайындалды. Команда хороша. Команда жақсы. Қазақстан чемпионатынан кейін қателіктермен жұмыс жасадық. Бұдан нәтиже болады деген сенімдеміз. Бұл біздің соңғы додалардың бірі. Республикалық жарыс Бурабайда жоспарланған. Елордаға 20 таэквондо шаттанады. Мектеп оқушылар арасындағы республика чемпионатын Азия біріншілігінің алдында ұйымдастырады. Ұлттық құрама жасақталып, жеңімпаздар құрлықтық сайысқа аттанады.
Ал спорт туралы бүгінге осы. Барлық өзекті жаңықтарды 25tv.kz сайтынан тамашалай аласыздар. Әлеуметтік желедегі парақшаларға да жазылуды ұмытпаңыздар. Демалыстарыңыз сәтті өтсін деп, мен сіздермен қоштасамын. Аман сау болайық.